Алматы облысында шағын ұшақ құлап бір адам қаза тапты. Оқиға Ұйғыр аудандағы кіші Декан ауылдық округінің аумағында болған. Құлаған шағын ұшақ тәуелсіз Қазавия әуе компаниясына қарасты екен. Оның бортында болған 29 жастағы ұшқыш Максим Титов егіс алқаптарына шегірткеге қарсы қолданылатын дәрі сеуіп жүрген. Ол оқиға орнында тілге келмей мерт болды. Ұшақ жанбаған деген дерек бар. На данный момент әзірше ұшақтың құлау себептері анықталған жоқ. Бұл мәселемен Алматы облыстық ішкі істер департаментінің қызметкерлері айналысуда. Ал қайтыс болған азаматтың денесін ұшақтан төтенше жағдайлар бөлімінің қызметкерлері шығарған.